Ассаламу алейкум, құрметті теледидар көрермендері, назарларыңызға ауыл алтын бесік хабарын ұсынамыз. Бүгінгі хабарымызды біз 80 жылдық тарихы бар Тұрар Рысқұлов ауданындағы елді мекендерінің біріне арнағанда жөн көріп отырмыз. Нақтырақ айтқанда, терең өзек ауылында атқарылып жатқан тындырымды тірліктер және жүзеге асырылып жатқан жоба-жоспарларды білгіңіз келсе, бізбен бірге болыңыздар. Терең өзек ауылдық округі үш елді мекеннен тұрады. Атап айтқанда терең өзек, көкарық және шолаққайнар. 557 отбасы тұратын өңірдің жағдайы жыл өткен сайын жақсарып келеді. Ертең ел, келешегі жастар десек, олардың білімді де білікті болып шығуына орта оқу орнына аз үлес қосып отырған жоқ. 50 жылдан астам тарихы бар Жамбыл атындағы мектепте 600-ге жуық оқушы оқиды. Жаңа оқу жылына жақсы дайындықпен келген оқу орны енді сабақтарын бастап та кетті. Біз биылғы оқу жылын жақсы қарқынмен бастап кеттік. Биылғы оқу жылына 528 оқушы қамтылды. Мектептің материалдық техникалық базасы талапқа сай жабдықталған. Биылғы оқу жылында 44 оқушы бірінші сыныпқа қабылданды. Бір мезгіл ыстық тамақпен балалар, бірінші сыныптың оқушылары 44 бала ыстық тамақпен қамтамасыз етіледі, және аз қамтылған отбасыларынан 59 бала бір мезгіл ыстық тамақпен толық қамтамасыз етілетін болады. Бізде барлық кабинеттер интерактивті тақтамен жабдықталған. Оқушылар, мұғалімдердің барлығы жоғары білімді, біліктілігін арттырған өте жақсы маман кадрлар. Ауылдағы білім ошағы заманауи үлгідегі оқыту талабына сай жабдықталған. Компьютер сыныбы мен интерактивті тақтада жұмыс істейді. Ол арқылы оқушылар өз білімдерін жетілдіріп отырса, жаңа бағдарламаларды жүзеге асыратын жас мамандар да жыл сайын толығып жатыр. Үкіметтің дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша соңғы жылдары үш мұғалім келсе, соның бірі осы жердің түлегі тарих пәнінің мұғалімі Абылай Тілеуханов. Ит тойған жеріне, жігіт туған жеріне дегенде, мен де осы 2013 жылы осы шағын орталықты орта мектепті тәмамдағаннан кейін Тараз қаласындағы Тараз мемлекеттік педагогикалық институтына барып тарих мамандығы бойынша оқуға түстім. Ол оқуды 2017 жылы тәмамдап, яғни осы өзімнің туған жеріме келдім. Бұл өзімнің таңдаған сүйікті мамандығым болған соң, бұл мамандық өзіме ұнайды. Бұл мектепте барлық жас мамандарға барлық жағдайлар жасалған, жас мамандарға әдістемелік көмектер көрсетіліп тұрады. Және де мен осы мектепке дипломмен ауылға атты бағдарламамен келдім. Бар жақсылық балаларға. Терең өзекте ашылған жаңа балабақша тұрғындардың ең басты көкейкесті мәселесі болып келген. Жаңа оқу жылына орай мектеп жасына дейінгі мекеменің пайдалануға берілуіне жергілікті кәсіпкерлер өз үлестерін қосыпты. Осы ауылдың тумасы Жүніс Қадыровтар отбасы 75 бүлдіршінге арнаған балабақшаны іске қосқанда балалардың да олардың ата-аналарының да қуанышында шек болған жоқ. Мен өзім Жамбыл атындағы шағын орталықты орта мектебінің бастауыш сынып мұғалімі болып 26 жыл жұмыс жасап келгенмін. Осы балабақша ашылуына еліміздің, осылай ауылымыздың көргендеуіне өте қуанышты болып, ауыл тұрғындары атынан да ризашылықтарын білдіріп атыр. Енді осы балауса бөбекжай балабақшасының меңгерушісі болып жұмысқа өзімде тағайындалдым. Бұл бөбекжай балабақшасында 25 орынға қызметкерлер тағайындалды. Балабақшаның ашылуына орай ауылдағы жұмыссыз жүрген біраз адамдар өз мамандықтары бойынша еңбек етуге мүмкіндік алып отыр. Олардың ішінде жас мамандар да жетерлік. Өз істеріне құлшына кіріскен 6 тәрбиешінің үшеуі еңбек жолдарын дәл осы жердегі балабақшадан бастап отыр. Мұның барлығы туған жерлеріне туын тіккен жеке кәсіпкерлердің арқасында екендігін олар жасырмайды. Жаңа оқу жылына жаңа балабақшаның ашылуына өз үлестерін қосқан Жүніс Қадыровтар отбасы басты байлық тазалық екенін де ескеріп, моншаны да салып беріпті. Той томалақ болғанда қала мен ауыл орталығына салынмас үшін мейрамханада іске қосқан. Ауыл тұрғындарының өтініштері бойынша мешіттің бой көтеруіне өз үлестерін де қосыпты. Бізде сол ауылдағы азаматтарды, ауылдағы келіндерді,
қыздарды, соларды жұмысқа тарту, соларға жұмыс беру. Сол жұмысқа беру арқасында олар өз семьяларын асыраса, біз жұмыс орын ашсақ, біздің ең бірінші мақсат сол жұмыс орын көбірек ашып, соларға жұмыспен қамту. Екінші мәселе енді алға мақсат, енді әне күні ашқан уақытта ағайындар жаңағы енді балабақша ашсындар, монша ашсындар, жаңағы өзің басында тұрып жаңағы мешітті аштың, жаңағы стадионды ашып атсындар, жаңағы ескерткіш ашып атсындар, көп-көп рахметтерін айтып бәрі жаңағы ырзашылығын білдірді. Енді бізге дейді бір спорт мектебін ашсаңыздар дұрыс болатын еді дейді. Енді сол мәселені қарастырсақ па деп отырмыз. Туған жерге туын тіккен Жүніс Қадыровтар шаруашылығының атқарар жұмыстары ауқымды. Ауылда өз жерлері бар. Олар негізінен егін және мал шаруашылығымен айналысады. Қазақы қойдың көсегесін көгертіп, сыбаға бағдарламасы арқылы мүйіздері қарамен айналысып жатқан олар жылқыны бордақлап, жергілікті тұрғындарды етпен қамтамасыз етуде де толайым табыстарға жетіп отыр. Мұның барлығы мал шаруашылығына арналған бағдарламаның арқасы дейді олар. Құсқаны шаруашылық сектеуін серіктестеріне келіп келіп отқаныңызға мыңда бір рахмет. Мынау енді бұл шаруашылықта өте әйтеуір еңбегімнің жемісін көремін десең, көргейім десең мал бақ дейді. Малмен көгересіз, малмен қазақ ол атадан қалған сөз, атадан қалған ұлы сөздер. Анау 10 күндік мал бақсаң, 1 күндік мал жина деген қазақта сөз айтылған атадан. Мынау енді шаруашылықта бізде мың бастай қой бар. Бордақы жылқыларымыз бар, мұны көрдіңіздер жаңағы. Бұның бәрі өткізіледі, алынады, халық келеді. Шаруашылықта өте ерлі басты қойлар бар, етті. 200 басты сиырымыз бар, етті, ақ бас. Олардың бәрі мясно етті сиырлар, сиыр басы негізі екі түрге бөлінеді. Біреуі етті, біреуі сүтті. Біз енді етті сиырды асырап отырмыз, ақ бас. Бұл дегеннің өзі бір ғанибет нәрсе деп өзім ойлаймын енді. Әйтеуір еңбектің жемісін көр дейді ғой, еңбек ет ерінбей, еңбек етсең ерінбей, тояды қарын тіленбей дейді. Міне еңбектің арқасында осындай дәрежеге жетіп отырмыз. Ауыл алтын бесік, елбасы айтқанда ең бірінші, біз өзіміз туып өскен өлкеге жағдай жасауымыз керек. Ауыл өсіп өркендесе, елдің де еңсесі көтеріліп, мемлекетіміздің мерейі де арта түсері анық дейді көпті көрген кәсіпкер. Мал шаруашылығын қолға алдық. Біріншіден мал шаруашылығын қолға алдық. Мынау агрофинанстан үлкен көлемде жаңағы кредит алдық. Кредит алып, соны пайдаланып, мал алып келіп, сол малдың қазір басын жаңағы өсіріп, өндіріп жатырмыз. Сол ауылға, сол жаңағы мал шаруашылығының ақбас сиыр мәселесін, етті ақбас сиыр мәселесін қазір қолға алып соны дамытып жатырмыз. Одан басқа енді уақ шаруашылықта уақ малдар да бар, жылқы малдар да бар, соларды қолға алып, соларды жаңағы енді дамытып арқылай соны өркендетсе өсірсек деген ниетіміз бар. Жалпы кіші кәсіпкерлік ауылдың өзінде жақсы дамып отырғандығын айта кету ләзім. Бірі малмен айналысса, енді бірі өз кәсібін ашып, ел үшін еңбек етуде. Соның бірі ауылдық жерден техника жөндеу станциясын ашқан Сабыржан Якубжанов. Енді мынау елбасының қолдауымен 2020 деген бағдарламамен ауылға келіп, осы техника жөндеу орталығын салдым ауылға. Ауылға деген программасымен. Енді техника жөндеп жатырмыз. Келген техниканың бір әйтеуір жөнделіп кетіп жатыр ғой. Енді рахмет елбасына осындай қол ұшын бергені. Енді жаман емес тірлігім, ақын жүріп жатыр әйтеуір. Менде қаладағы сияқты барлық техника бар, барлық оборудование бар. Түгел үшін істеймін. Ешқандай машина ондай бос кетпейді. Қазір енді ауылдың жағдайы жаман емес қой негізі. Бір үйде екі машинадан бар қазір. Ауылды енді келіп жатыр шетінен. Жаман емес. Әйтеуір келген бос қайтып жатқан жоқ қой, жөндеп жатырмыз бәрін. Жағдайы жақсы ауылды. Енді осындай қолдау ұнайды үзбей бере берсін халыққа елбасымыз. Басқа не дейміз, рахмет. Кіші кәсіпкерлерге кең өріс. Бұл шын мәнінде ауылдық жерде де көрініс тауып отыр. Олардың шапағаты елге де тие бастаған. 80 жылдық тарихы бар Тұрар Рысқұлов ауданының өсуіне біздің Тереңөзек ауыл аймағы да өз үлесін қосуда. Қазіргі шағын кәсіпкерлік
даму үстінде. Мысал қалсақ, жаңа Жүніс Қадыров шаруа қожалығы, Жүніс Қадыров Біржан деген ініміз азамат кешегі конституция күніне балауса балабақшасын, 70 орындық балауса балабақшасын ашты. Былтыр сонымен қатар 30 адамға монша салып берді. 2015 жылы осы ауыл кәсіпкерлері бәрі ұйымдасып, мынау үлкен Танат атамыздың атындағы мешіті құрылысын салдық. Ауыз су мәселесі ауылда шешілген, үш ауылда да газбен қамтылған осы екі ауыл. Бірақ Шолақ қайын участкіміз бар енді, Құда қаласа оны да газбен қостық деген үміттеміз. Тереңөзек ауылында әлеуметтік жағдайдың бәрі жасалған. Қазір ешкім пеш жағып, суды құдықтан тасымайды. Көгілдір отын әрбір шаңыраққа жылу сыйласа, ауыз су да кіргізілген. Мұның барлығы елді мекенді дамытудағы елбасының салиқалы саясатының арқасында жүзеге асырылып жатқанын айта кетуіміз керек, дейді ауыл ақсақалдары. Ауылымыздың өркендеп дамуына ауылымыздың ақсақалдары, ауылымыздың осы еңбек еткен әрбір ардагерлердің үлестері көп. Сол ардагерлерді біз әрқашанда есте сақтаймыз, олардың еңбектерін әрқашанда бағалаймыз. Сол ардагерлердің құрметіне ауылымызда мүмкін аллея салынып, бұл жерде 106 мына еңбек ардагерлерін болса, қазір 116 барды. Ауылымыздың үш ауылының үшеуінде де мешіт бар, үш ауылда да мәдени ошағы бар, орта мектебіміз бар. Биылғы жаңа жыл мынау адамгершілікке, инновациялыққа тәрбиелеу жөнінен мынау мәуліт күнін өткізді, 14-ші қаңтар күні. Оған облыстың, ауданның мешіт имамдары келіп, осы имандылықтың қандай әсері бар екен, әрбір адамға қандай болу керек екеніне бағыт берді. Сол сияқты 28-ші ақпан күні облыстық ақындар айтысында ауылымыздың түлегі Аруна, Кермек Аруна бас жүлде алды. Бірақ та осы 28-ші ақпан күні табиғат өзінің тылсым жағдайын жасап, ауылымыздың бас жамын сайлап, оған аудан әкімі, облыстық әкімнің орынбаевтар, басқа да осының өзінің техникаларымен кеп ауылға көмек беріп, ауылдың кішіне рахметін алды. Сол сияқтында жастарға тәрбие беру жөнінен және жастардың жақсы болуына бағыт беруде қазір өзіміздің танымал Нұрлан Байкөзовтің саз өнерінің заңғары деген тақырыпта мектеп оқушылары мен ауылдың ардагерлерінің қатысуыменен мектепте тәрбиелік кеш өткізіп, өнердің қандай болу керек, өнер саласына қандай бағытпен бару керек, өнерді қалай сүю керек сөзі айтылып, оның енді жақсы бағыттарын берді. 13 гектар жер егістік алқабы бар терек өзектіктер соңғы кезде бау-бақша өсіруде мықтап қолға ала бастапты. Нақтырақ айтқанда, қаз алма серіктестігі биыл ерте көктемде шие өсірумен айналыса бастаған. 50 гектар жерді игеріп отырған олар шие жемісінің жас шыбықтарын Польшадан жеткізіпті. Суыққа төзімді, 3-4 жылға қарай нақты урожайымызды ала береміз. 4 жылдан басып, 1 тоннадан 1 гектардан 16 тонна аламыз. Жұмысшылар саны 20 адамдай жұмыс істейді. Ең төменгі айлық 75 мың. Бау-бақпен айналысып жатқан серіктестіктің жұмыстары да ауқымды. Тамшылатып суару жүйесін қолға алып, қазірдің өзінде тиянақты жұмысқа кірісіп отырған шаруашылық бүгінде бау-бақтың ішін арам шөптен арылтып, жұмысқа жұмыла кірісіп кеткен. Келешекте 200 гектар шиеден басқа алма, алмұрт сияқты жеміс ағаштарын отырғызды көздеп отырған олар сусындар шығаратын кәсіпорындарды шикізаттық өнімен тұрақты түрде қамтамасыз етпекші. Сонымен қатар дала еңбеккерлері басым бағыттағы дақылдар, оның ішінде облысымызда кең көлемде қолға алынып отырған қант қызылшасын өсіруге де баса мән бере бастапты. Қазіргі тұрған жеріміз ТОО қаз алма жауапкершілік серіктестігінің жері. Бұл жерде 183 гектар жері бар, соның 50 гектар жеріне биыл жаңа шие жемісін отырғызды. Бұдан басқа 3500 гектар жерге арпа егілді, оның өнімі 22 центнерден алынды, ауылдық аймақ бойынша 2400 гектар жерге бидай егілді, ол 28 центнерден. Және бұдан басқа тағы мемлекеттік бағдарлама бойынша қызылша қазір
егілді ауылдық округке 40 гектар жерге. Енді құда қаласа күзде оның да өнімін алуға. Ауыл шаруашылығына жаңа технологияларды енгізіліп, заман талабына сай жұмыс істей бастауы көп өнімнің кепілі болары айдан анық. Елді мекендердің әлеуметтік жағдайы көтеріліп келе жатуы, жаңа нысандар бой көтеріп, қалаға тән жағдай жасалып жатқандығы, бұның барлығы әрине бірінші өкіметтің, екінші еңбеккерлер мен жергілікті кәсіпкерлердің арқасы екендігін айта кетуіміз ләзім. Өсіп өркендеген өлкенің бүгінгі тірлігі жай күні міне осындай. Алдағы уақытта ауылдың әлі де ажары ашыла түсер деген ниеттеміз. Дәл осы жерде мен хабарымды аяқтаймын. Эфирде келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар.